Армысыздар, Ақтөбе арнасында апта тынысы. Эфирде мен Райгүл Еншіба және сурд аудармашы Кенжегүл Мажикова. Бұл аптадағы басты оқиғаларды назарыңызға ұсынбақпыз. Өткен ғасырда облыста 7000-ға жуық адам қуғын сүргінге ұшырап, оның ішінде 1800 адам ату жазасына кесілді. Өңір жұрты Түйетөбеге жиналып құран бағыштады. Тәрбие және құндылықтар диалектикасы баланың бәсекеге қабілеттілігін арттыру, 21-ші ғасырдағы Z және Альфа ұрпағының құзыреттілігі. Бұл тақырыптар қоғам, тұлға, отбасы атты ата-аналар форумына арқау болды. Балалар жазғы демалысқа шықты. Мамандар от пен су, жол қауіпсіздігін ескертіп, түсіндірме жұмысын жүргізді. Мамыр 20-шы ғасырдың басында талайды сарсанға салып, қасірет шектірген саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күні. Бұл дата 1997 жылы Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен бекітілді. Бұл шара жазықсыз жапа шегіп, қазақты егеменді ел етеміз деп еркіндікке ұмтылған ерлердің алдындағы борышты өтеуге, парызды ақтауға арналған жұмыстардың бастауы. Жалпы зерттеушілердің деректеріне сүйенсек, 1927-53 жылдары Қазақстан бойынша 125 мыңнан астам адам қуғын-сүргінге ұшыраған, 25 мыңы ату жазасына кесілді. Олардың арасында қазақ зиялылары, ғалымдар, мәдениет және саясат саласының қайраткерлері болды. Қазақ халқы үшін айрықша маңызға ие саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күні Ақтөбеде биыл да жылдағыдай маңызды шаралармен өрнектелді. Бәйішев кітапханасында саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алуға арналған шара өтті. Зұлмат жылдарда талай қазақ арысы ел үшін жазықсыз жапа шегіп, жанын пида етті. Сол үшін бүгінгі қоғам болашақ ұрпақ тәуелсіздіктің құндылықтардың тереңіне бойлау керек айтылды. Кітапхана оқырмандары мен шараға қатысушыларға ел басына төнген тарихи трагедия туралы қойылым ұсынылды. Деректерге сүйенсек, Қазақстанда 103 мың адам репрессияға ұшырап, оның 30 мыңға жуығы атылған. Олардың арасында белгілі ғалымдар, қоғам қайраткерлері бар. Ғұмырының 50 жылдан астам уақытын отан тарихына арнаған Нұртаза Абдуллаев бұл мәселеге тереңінен үңілу керегін айтты. Репрессия деген әр мемлекеттің басындағы үкімет ауысқанда ол міндетті түрде болатын зат. Біздің елімізде болған сол қайғылы қасіретті жағдайлардың өзі әрине бұл аймақтағы биліктің өзгеруі үні арқылы сайлау. Мінекей осы мәселені жариялағаннан кейін орнағанда әрине халықтың арасында әр түрлі пікірлер болады. Бір қолдайды, екіншілер қарсы, үшіншілер орта. Сондықтан да өзі қуғын сүргіннің өзі туындауы, болуының өзі сыры осында жатыр. Тағылымы мол жиынға колледж студенттері қатысты. Спикерлерден көп осы репрессия туралы, тарихи оқиғалар туралы көп нәрсе білдік. Осы барлығымызға пайдалы болды деп ойлаймын. Және де өте қызықты болды, информативно. Так, үйренуге өзіміз және де осында оған кітапханаға келіп, осы тарихты білуге қызықты заттарды өзіміздің батыр аналарымызды білуге жақсы пайдалы болды. 20-шы ғасырдың басында талайды сарсанға салған қасіретті оқиға мен оның құрбандарын еске алу шарасы жыл сайын өтеді. Басты мақсат ұрпаққа тарихты танытып, жадында қалдыру, ұлттық бірлікті нығайтуға күш салу. Ақтөбеліктер жылдағы дәстүр мен тарихтағы зұлмат жылдардың құрбаны болған ата-баба рухына тағзым етіп еске алды. Ұрпақтары Түйетөбеге барып құран бағыштады. Тоталитарлық жүйенің бар салмағын тартқан азаматтар арналған ескерткішке гүл қойылды. Солақай саясат ұлт зиялыларынан бастап қарапайым халықты жазықсыз жақынынан айырды. Ашаршылықтан келген қасірет те аз болмады. Сондықтан бүгін өткенімізді ұмытпауымыз керек деді аймақ басшысы. 25 жылғы 1900-ші октябрь кезеңі қаншама біздің азаматтарды өмірден алып кетті. 29-ші жылдардағы қуғын сүргін басталған кезеңдер, 30-31-32 жылдардағы аштық кезеңі қаншама біздің бабаларымызды, аталарымызды өмірден алып кетті. Оған қоса 37 жылғы саяси қуғын сүргінге ұшыраған қаншама біздің аталарымыз, бабаларымыз өмірден кетті. Қазір мына
tarihçilerin deliklerine balansta 2 milyonga jok azamat ömürden ötüp etti. Жиналгандар ел басына күн туған зұлмат жылдары жазықсыз қудаланып құрбан болған ата бабаларын бір минут үнсіз тұрып еске алып құран бағыштады. 1925 жылы Голощекин Қазақстанда кіші қазан революциясын жасау керек деген теріс қорытындыға келіп, республикада репрессиялық шаралар жүргізе бастайды. Ол ең алдымен зиялыларға ауыз салды. 1930 жылдары Кеңес одағының құрамында болған Қазақстанда 103 мың адам қуғын сүргінге ұшыраған, және мыңдаған адам ату жазасына кесілген. Ендігі мақсат түйе төбедегі тағдырларды тасада қалдырмау. Бұның өзі біздің халқымыздың демографиялық өсуіне, рухани дамуына үлкен тежеу болды. 1913 жылғы патша ағзамның есебінде қазақ халқы 6 миллион болса, міне 110 жылдан кейін әлі біз 15 миллионға жетпей жатырмыз. Осының бәрі біздің халқымыздың қасіреті, осының бәрі біздің халқымыздың тағдыры. Біз бүгін сол кешегі жазықсыз құрбан болған, шейіт болған ұлдарымыз бен қыздарымыз, кешегі Ахмет Байтұрсынов, Әлихан Бөкейханов бастаған миллиондаған адамның жандар сая тапқан жерлерге зиярат ету, рухтарына мінәжат ету, тағзым ету мүмкін. Қаралы жиынға қуғын сүргін құрбандарының ұрпақтары да қатысты. 1937 жылы Төлжан атамды халық жауы деп алып кеткен. Екі әжем, төрт баласы, екі ұл, екі қызы қалған артында. Сол менің әкем әлімді халық жауының баласы деп бір жыл соттаған. Сол атамыздың ұрпақтарымыз, біздер әлімнің баласымыз. 8 бала әлімнен қалдық. Соның қазір 3 ұл, 4 қызы тіріміз. Солардан тараған ұрпақтар келіп отырмыз. Сол 12 атамды мен 37 жылы 18 атаны ұстап кетіп, содан екеуі тірі келді. Атама арнап дұға оқып, сол енді аталарым мырза болсын деп мен. Түйетөбе деп халық қай заманнан бастап атағаны белгісіз. 90-шы жылдары қазба жұмыстары кезінде адам сүйектері мен тапанша оқтары табылған. Білетіндердің сөзінше төбе басында 1500 адам атылған. Жазықсыз боздақтардың сүйектері кейін қайта жерленіп, 1997 жылы ескерткіш орнатылды. Сондай-ақ азаттықтың ақ таңы мемориалды кешенінде де еске алу шарасы өтті. Оған репрессия құрбандарының ұрпағы, тарихшылар мен қала тұрғындары қатысты. Жиналғандар естелігімен бөлісіп, тәуелсіздік жылдарындағы ақтау жұмыстары туралы айтты. Алаш арыстары бейнеленген азаттықтың ақ таңы мемориалды кешенінде университет, колледж оқытушыларымен қатар студенттер де көп жиналды. Бәрі де сол бір жылдары қуғынға ұшырап, ұлт үшін өмірін қиған асылдарға тағзым етті. Олардың арасында репрессия құрбандарының ұрпағы да бар. Менің атам Әкімәлі Қаржаулы, Құрамтау ауданы Құдықсай елді мекені болды. 18-ші ауылында туып өсіп, сол залал 2016 жылы залалда көп қазуға жасы жетпесе де жасын үлкейтіп сол окопқа алынды. Сол кезде менің атам Әкімәлі Қаржаулының 2016 жыл деп жазған өлеңі бар. Оның барлығын үлкен оқып жатпаймын. Сол 2016 жылы менің атам Орынборда окоп жұмысына кетіп бара жатырған мезгілде Міржақып Дулатов пен Ахмет Байтұрсыновты кездестіріп, сол тіл қатысады. Қазіргі кезде елімізде қуғын сүргін құрбандарын ақтау жөнінде комиссия жұмыс деп жатыр. Біздің өңірден 30-дан астам тарихшы, әлеуметтанушы және саясаттанушы енді. Оның 12-сі жабық қорларда жұмыс істеуге рұқсат алды. Зерттеушілер бұрынғы ұлттық қауіпсіздік комитеті, прокуратура құжаттарын қайта қарады. Бүгінде 3600 адамның құжаты дайындалып, ақтау үшін республикалық комиссияға жолдады. Бұл 9 бағыт бойынша атқарылатын жұмыс. Ақтаумен қатар бай манаптардың атын қайта шығару көзделген. Үшінші мынау діни қайраткерлер, оның ішінде тек жаңа мынау молдалар, ишандар, хазіретті емес, сонымен бірге мынау православ шіркеулерінде жұмыс істеген азаматтарды реабилитация жасау. Сонымен қатар ірі бағыттардың бірі ол мынау Ұлы Отан соғысының тұтқынға түскен азаматтарды зерттеу.
Сонымен қатар 37-ші жылдан бастап 50-ші жылға дейін созылған мынау бізге жер аударылып келген корейс халқынан бастап мынау шешен ингуші бар, латыштар бар, немістер бар, қалмақтар бар. Міне солардың тарихтарын зерттеп, құжаттармен жұмыс жасаудамыз. Комиссия мүшелерінің айтуынша, бұл үлкен жұмыстың бастамасы ғана. Ақтау туралы шешім шықса, еңбектің еш кетпегені. Саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күні қазақ халқы үшін айрықша маңызға ие. Қанқұйлы жылдардың оқиғасын, оның жазықсыз құрбаны болған адамдардың есімін мәңгі ұмытпай, әрқашан есте сақтау, өткенге салауат етіп, ақтаңдақтар ақиқатына тереңірек мән беріп ұғыну бүгінгі ұрпақ парызы. Амангелді Атабайұлы, Райгүл Еншібай, Арман Досмағанбетов, апта тынысы. Қымбатты көрермен, тақырып аясында студияға келген арнайы қонағымыз бар. Таныстырып өтейін, тарих ғылымдарының кандидаты, саяси қуғын-сүргін құрбандарын ақтау бойынша республикалық, оның ішінде өңірлік комиссияның мүшесі Айнагүл Есенбетова. Айнагүл ханым, студиямызға қош келдіңіз. Жалпы комиссия жұмысына тоқталып өтсек, осы комиссияның құрылғанына міне 3 жылдың енді ғана 3 жыл болады, иә? Қандай жұмыстар атқарылды? Жақсы, осы жалпы соңғы кездегі президентіміз Тоқаевтың жарлығымен қазіргі таңда саяси қуғын-сүргіндерді құрбандарын ақтау жөнінде комиссия өз жұмысын жүргізіп жатыр. Жалпы біздің комиссияның жұмысы бірнеше бағыттарда жүргізілуде. Халықтың жалпы есімде көбіне мына ұлт зиялылары мен мәдениет қайраткерлерін қуғындалды деген сияқты андай түсінік қалыптасқан. Шындығына келген кезде біз қазіргі таңда зерттеулер барысында кездескендей, бұл сол 20-шы ғасырдың 30-шы жылдарындағы Қазақстан территориясында жүргізілген мына ауыл шаруашылығына қатысты саясат кезеңінде, яғни осы науқан кезінде көптеген адамдар қуғындалған. Оның ішінде жаңа айтып отқан қазақ зиялылары, мәдениет қайраткерлері ғана емес, сонымен қатар қарапайым зиялылар қауымы деген қате пікір ме? Иә. Әрине қате пікір, жалпы шаруалар да бар оның ішінде. Одан кейін діни қайраткерлер де бар. Одан кейін қазақ байлары да бар. Міне осындай бірнеше әлеуметтік топ өкілдері осы қуғын-сүргін кезінде қуғындалды. Енді жалпы қуғын-сүргіннің өзін хронологиялық жағынан алып қарайтын болсақ, әрине 20-шы ғасырдың 20-шы жылдарынан бастап, бұл 20-шы ғасырдың 50-шы жылдарының ортасына дейін жалғасты. Сол кезең-кезеңмен жүргізілген осы қуғын-сүргін кезеңінде қазіргі таңда біздің байқап отырғанымыздай осы бірнеше категорияға бөліп қарастыруға болады. Енді тікелей өзіміз қазір комиссия мүшелері, мысалға облыста өзі 30-тан асам комиссия мүшелері жұмыс жасап жатыр. Олардың құрамында мынау Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік университетінің ғалымдары, тарихшылар, мектептегі тарих пәні мұғалімдері осындай бірнеше адамдар жұмыс жасап жатыр. Және осының барлығы бізде бірнеше топпен жұмыс жасап жатыр. Айталық, оның мысалы бір бағытына алатын болсақ, мынау қазақ байларын тәркілеу және сол тәркілеу кезеңдегі қуғынға ұшырағандарды ақтау. Одан кейін келесі топ діни қайраткерлерді, олардың жаңағы өмір қызметтерін зерттеп, оларды қарастырып жатырмыз. Сол сияқты бірнеше бағытта екенін айтып өткім келіп тұр да. Және бұл бір жағынан осы бірнеше бағытта жұмыс жасап жатқанымыз осы үлкен саяси қуғын-сүргін кезіндегі көп деген бұрын ашылмаған мәселелердің жаңағы ашылуына мүмкіндік беріп жатыр. Сол сияқты біздер Ақтөбе облыстық мынау архивінде жұмыс жасап жатырмыз. Және сонымен қатар мынау аудандардағы архивтерде де жұмыс жасап көптеген құжаттармен танысып жатырмыз. Жаңа бірнеше бағыт деп қалдыңыз ғой. Өзіңіз қай бағытта енді қазір? Енді жалпы өзімнің бағытыма келетін болса, мынау бізде тарихтан белгілі 30-шы жылдарда ұжымдастыру болды. Оның алдында, ұжымдастырудың алдында отыршыландыру деген жүрді. Және сонымен қатар сол жерлерде мынау КСРО экономикалық мәселені шешуде, мынау индустрияландыру жүріп жатқан кезде қаржы мәселесін шешуде астық пен ет дайындау, жүн дайындау деген сияқты осындай дайындау кезеңдерінде бүкіл қазақстандықтар шығарған өнімдерін орталыққа салық ретінде жинап әкетіп жатты. Сол, яғни астық дайындау, ет дайындау кезеңіндегі қудаланған шаруалар туралы біздің негізгі менің тікелей тақырыбым. Осы кезде енді қарап отырсақ, архивте ақтарған құжаттардан байқағанымыздай көбіне айтып кетуіміз керек, мынау кеңес үкіметінің солақай саясат деп айтуға болады. Жаңағы бұрын Голощекин кезінде айтылғандай, асыра сілтеу болмасын, аша тұяқ қалмасын дегендей, сол кезеңде мысалға шаруаның жаңағы мемлекет белгілеген бағаға астықты тапсыртады. Егер ол бірақ мемлекет белгілеген баға, ол шаруаға тиімсіз, ол өте төмен бағамен тапсыру керек болды етін, астығын. Сол кезде кейбір шаруалар енді ол оңай қылып тапсыратын болса, оған тиімсіз, сондықтан кей жағдайда ол малын не астығын жасырған кезеңдер болды. Себебі ол неге жасырады? Күн көрісі үшін. Себебі жетіспей жатыр да. Міне сол кезде астығын жасырды,
жаңағы қан басына тықты, тағы да басқа нәрселерді жасырып қалды деген сияқты, үй-үйді аралап, тінтіп, соның барлығын күшпен тартып алып кеткен. Бұл бізде сол мәжбүрлеу саясаты дейді ғой, мәжбүрлеу, мәжбүрлікпен жүргізілді. Және осы астық және ет дайындау науқаны кезінде мысалға осылай қарсылық танытқандарды енді ол кезде өкінішке орай РСФСР-дің 1926 жылы шыққан қылмыстық кодексі бар. Соның заңдары, соның баптарымен соттаған. Айталық, мысалға осы нақты осы шараларға көбіне қолданған бұл жаңағы бап 61-3 дейді. 61-ші баптың 3-ші тармағы. Онда былай айтылғанда мемлекеттің белгілеген қызметтерден бас тартқаны үшін мемлекетке қарсы келген үшін деген. Көрдіңіз бе? Одан қалды, жаңағы бұл шаруалардың да ішінде болды. Мысалға, енді оны қазір жазаның түрлерін айтып кетейін осы жерде. Солай жазаланғаннан кейін қандай жаза түрі қолданды дейтін болсақ, мысалға оның ішінде 2 жылдан 5 жылға дейін бас бостандығынан айыру бар. Одан кейін 3 жылдан 5 жылға дейін Қазақстаннан тыс жерлерге жер аудару, одан кейін сайлау құқығынан айыру деген болды және мал мүлкін конфискелеу. Бүкіл мал-мүлкін конфискелеу. Сол кезде ойлап табылған бап па? Сол кезде. Осының барлығы 29-30 жылдары біз іс қағаздармен жұмыс жасап отырмыз. Кәдімгідей соттап, жазалап, солай не істеген. Бұл жаңағы жазасын тартқызған. Және тағы айтып кету керек, тек бұл жерде қазақтар емес, кәдімгі Украина ұлты да бар, орыстар да бар, көптеп кездесетін астық аудандарда көбіне шыны керек өзге ұлт өкілдері көп болды ғой. Қазақтар көбіне малмен болды. Енді малмен айналысқан қазақтарға жаңағыдай астықты белгілейді, астықты тапсыр дейді. Олар барады да өзінің малын астыққа айырбастайды да, сөйтіп жаңағы үкімет белгілеген салықтарды орындау қажет болды. Сол осы 61-дің 3-ші, содан кейін 107-ші бап дегенде болды. 107-ші бапта сол мемлекеттік атқарып, мемлекеттің жүргізілген жұмысына кедергі келтірген үшін, контрреволюциялық пиғылда болған үшін деген жаңағы жазалаулар болған. Және сайлау құқығының мысалы айырудың өзі білесіз ғой, сайлау құқығының айыру деген сөз ол адам бұдан кейінгі ешқандай да құқығы жоқ деген сөз ғой. Одан ал жаңағы мал мүлкін конфискелеп алды деп жатырмыз да. Ол көбіне осыған шатылғандар сол әр отбасының асыраушысы. Яғни оны бар мал мүлкін не істесе, тапсырса, онда оның қалған семьясы қалай күн көреді. Мен әрмен қарай сол 29-30 жылдар осы астық ет дайындау кезіндегі жағдай өрмен қарай ұжымдастырып жалғасып кетеді. Сөйтіп қазақ халқының бізге әйгілі болып жатқан жаңағы аштыққа ұшырауы мінекей сол бірінен соң бірі жалғасып кетті. Қолдан келгенше қинап, қанап, тығырыққа тіреді дейсіз ғой. Иә. Сондай жағдай болды, бірақ өкінішке орай біздің ата-бабамыз осы кезеңді басынан өткерді. Енді комиссия ақтау дегенде бір оңай нәрсе сияқты айтылғанда, бірақ бұл комиссияның мойнына артылған жүкте мысалы оңай емес та. Ақтау деген ол қалай, ол жалпы жұмыс зерттеу процесі ма, жұмыс барысы қалай жүруде? Иә, енді бұл жерде біздер жоғарыда айтылғандай архив құжаттарын жұмыс жасай отырып солардан жаңадай жазаланған адамдардың ең соңғы инстанциясын табамыз да, мысалға әуел аудандық сот соттайды, одан кейін республикалық сот соттайды, содан кейін сотталған адамдардың біз тізімін аламыз да, одан олардың қаншалықты ақталған туралы құжаттарды іздестіреміз. Әрине бұл өте ауыр жұмыс, ол ақталды ма бір кездері, ақталмады ма соны қарастырамыз. Одан кейін қазір мынау Ресейде бір жақсы жері бүкіл осы саяси қуғын сүргіндерді ұшыраған адамдардың тізімі жасақталған ғой мынау әлеуметтік желіде. Содан тағы тексереміз. Кейде одан да шығып атады ақталған болса. Сондай ақталмағандарды біз оны басқа жаққа жинап, соны тағы да бірінші құжаттарды сараптап арқылы біз ақтауға тиісті деген адамдардың тізімін жасап, біз орталыққа жасақтап жіберіп жатырмыз. Сонда қазір былай қарағанда комиссия мүшесінің негізінен тарихшылар. Негізінен тарихшылар, ғалымдарымыз. Ол кісілер сонда мысалы ақталмаған деп құжаттарды бөлек жинап жатсыздар, ол кісілер де кейін зерттеліп, ақтала ма әлде қалай? Ол енді ол тағы да бірінші тексерістен өткізіледі. Содан кейін барып ақтауға жарайтындарды біз олай жаңағы орталыққа жіберіп шығарамыз. Әзірге біздің жұмысымыз соларды іріктеп жатырмыз, тауып жатырмыз мүмкіндігінше. Енді құжаттарында енді бір оңай табылмайды. Кедергілер әлі де кездесіп жатыр. Мысалға мынау араб тілінде, сол кезде араб тілі бізде жүргізілді ғой, сондықтан араб тілінде көптеген құжаттар бар, төте жазумен жазылған құжаттар бар. Міне сол жағына бізге кейде қиындық туғызады. Сондықтан да бұл енді бұл мәселе де қарастырылып жатыр. Тіл білетін адамдардымен де ол құжатты жаңағы қатыстыру, осы жұмыстарға қатыстыру. 2 жылдан астам енді жүргізіп жатсыздар ғой мына құжаттармен жұмыс істеп жатсыздар. Жалпы қандай бір тың деректер мүмкін бір мүмкінде бір біз білмейтін, енді бүгінгі ұрпақ білмейтін қандай да бір ақпараттар бар шығар мүмкін? Иә, осы жаңа мен айтқандай біз бұған дейін көбіне саяси қуғын сүргін дегенде тек қана жаңа қазақтың зиялылары, мәдени қайраткерлері деген сияқты сондай не түсінік болып келді. Қазір қарап отырсақ
сосын байлар деп айтылып келді. Көбіне байларды қуғында алды ғой, енді кеңес заманда білесіздер. Осы кеңес үкіметінің кеңестік құрылыстың бас қашшауы кулактар мен байлар деп Сталин белгіледі. Оларды тәркілеу, олардың мал-мүлкін тәркілеп мемлекетке тапсыру деген болды ғой. 1928 жылы жүзеге асырылған қаулы бойынша. Не сол кезде енді сол кедей байлар мен бірге орташа кедейлердің, қарапайым кедей адамдардың да сол жаңадай жазаға ұшырағандары анықталып жатыр. Өте қарапайым шаруа. А былай қарасақ, кеңес заман кеңестік үкіметтің саясаты көбіне жұмысшы солдат депутаттарының жағдайы жа соларды билікке беріп, көбіне байларды қуғында алған деп жазылып кетті. Ашындығына келгенде қарапайым кәдімгі қолында бір-екі сиыры бар, бір жаңа шамалы 4-5 қойы бар қарапайым шаруаларында қуғында алғандығы. Мына қуғын сүргін құрбандарын еске алу күні деп бір 25 жыл бұрын бекітілді, бірақ мына комиссияның жұмысын, ақтау жұмысын мысалы бекіткенімізге міне 1-2 жыл ғана болды. Неге осылай кешігіп бастадық біз жұмысты? Кешігіп бастаған жоқпыз ба жалпы? Жоқ, жалпы бұл жерде кешіккенде бұл 89-90 жылдарда осы саяси қуғын сүргін құрбандарын ақтау жүргізілді. Қоғамдық ұйымдар басқарды оны. 93 жылы тұңғыш президентіміз Назарбаевтың өзі саяси 90-шылардың аяғында саяси қуғын сүргіндерді еске алу жылы деп белгіленді. Бұл жұмыс жалпы жүргізіліп жатыр. Бірақ енді мынау соңғы кезең мемлекет деңгейінде ұйымдастырылып атқасын, мүмкін халыққа солай көрініп атқан болар. Негізі айтып отырмын, 90 жылдарда бұл ақтау жүргізілді. Әр кезеңде де жүргізіліп жатыр, бірақ қазіргі таңда сол мемлекет деңгейінде жүргізіліп атқандығы ғой. Бізге уже уақыт болды деп жатыр. Енді сөзіңіз қорытындылап кетсеңіз, жалпы комиссияның жұмысын туралы бір-екі ауыз айтып өтсеңіз енді. Бұл жұмыс әрине бізде тарихшылар үшін, жалпы халық үшін бұл мәселе жүргізілу керек, өте маңызды. Осы жұмыстың нәтижесінде қазір комиссия мүшелері қаншама мақалаларын жариялап жатыр, қаншама кітаптар дүниеге келіп жатыр, қаншама құжаттар жинағы дүниеге келіп халыққа таратылып жатыр. Сондықтан да бұл президенттің бастаған бастамасын біз қолдап әрмен қарай жүргізіп жатырмыз, және ол болашақта да жүргізілу беру қажет деп есептеймін. Себебі архивте әлі тұнған құжаттар жетерлік, және жаңа айтып отқандай өзге тілде араб тіліндегі төте жазудағы құжаттар да әлі бар, оларды да жарыққа шығару керек. Сол сияқты сосын аудандық жерлердегі, мысалға аудандарда біздер барып қайттық, ол жақта да біршама құжаттар бар, олармен де жұмыс жасап жатырмыз. Сондықтан да бұл жұмыс әлі де жалғасын табады деп ойлаймын, және ол табу керек. Себебі әлі құжаттарды ақтаруымыз керек, халыққа шығаруымыз керек, айналымға жіберуіміз керек деп есептеймін. Түсінікті. Біздің студиямызға келіп уақытыңызды бөліп тың ақпараттармен бөліскеніңіз үшін сізге рахмет, Айнагүл ханым. Естеріңізге сала кетейік, бізде студияда тарих ғылымдарының кандидаты, саяси қуғын сүргін құрбандарын ақтау жөніндегі комиссияның өңірлік мүшесі Айнагүл Еспенбетова. Бұл аптада балаларды қорғау күні өтті. Ән би ғана емес, ата-аналар мен балаға жауапты әр сала маманы жиналып бүгінгі күннің өзекті мәселесін талқылады. Тренд сөзге айналған буллингпен күрес, синтетикалық есірткіден сақтандыру, күнделікті қолданатын ұялы телефоннан қорғау. Иә, біз баламызда қарапайым телефоннан, оның ішіндегі қызылды, жасылды видеолар мен ойыннан да қорғап қалуымыз керек. Осы тақырып аясында ата-аналар форумы өтті. Оған бала тәрбиелеп отырған ата-аналардан бөлек мектеп және қоғамдық ұйым өкілдері, мұғалімдер қатысты. Бір сөзбен айтқанда, қоғамның өзекті мәселелеріне бей-жай қарамайтын мыңға жуық белсенді жиналды. Отбасы әрбір азаматтың қастерлі ошағы, отанның бастауы екен облыс әкімі баса айтты. Мамандар не дейді? Алда қандай жұмыстар атқарылады? Әріптесім Назерке Өтеген толықтырады. Өнер орталығындағы форумда өзекті тақырып күн тәртібіне қойылды. Бала құқығын қорғау, сақтау, болашақ ұрпақты тәрбиелеу. Аға буынның негізгі міндетінің бірі осы. Кейінгі ұрпақты саналы етіп өсіру. Шараға облыс әкімі Ералы Таужанов, оқу ағарту министрлігінің өкілі, адамның үйлесімді дамуы ұлттық институтының директоры Есенғазы Иманғалиев, білім беру мекемелері, мектепке дейінгі ұйымдардың басшылары, салалық кәсіподақтардың өкілдері, ата-аналар қауымдастығы, ардагер, мұғалімдер бәрі қатысты. Бір сөзбен айтқанда, қоғамның өзекті мәселелеріне бей-жай қарамай мыңға жуық белсенді жиналды. Болашақта елге де қоғамға да пайдалы азаматты қалыптастыру сөз жоқ, бізге байланысты. Оның бәрі сана сезімге байланысты. Баланың сана сезімін дұрыс қалыптастыратын болсақ, ол керемет елде пайдасы тиетін азамат болады. Сана сезімді басқаша қалыптасатын болса, ол баладан қоғамға өзіне де пайдасы болмайды. Жалпы ұясында ол мәселе болады.
o qoğamında bolsaq ülken məsələsi bu. Сарапшылар, оның ішінде жетекші психологтар, педагогтар, тәлімгерлер мен басқа да мамандар ұрпақтарды тәрбиелеу және құндылықтар диалектикасы болашақта баланың бәсекеге қабілеттілігін арттыру жайын қозғады. Алдағы уақытта отбасы бала тәрбиесіне қатысты мәселелерді шешу үшін арнайы платформа құрылмақ. Біздің министрлік үлкен жоба көтеріп жатыр. Ол ата-аналар академиясы деп. Сол ата-аналар академиясын біздің институт оператор болып жұмыс істейді. 42-ден бастап жалпы Қазақстан бойынша сол академия платформа құрып, сол платформада кеңес береді. Бұл жерде бізде қазір үлкен институт қой 165 кісі, сондықтан 40-тан асам кісі сол платформамен жұмыс істейді. Сол кеңес береді, психологтар, юристтер, ювенальная не деп айтамыз ғой. Со жас өспірімдерге байланысты. Ауқымды форум облыстар арасында бірінші біздің өңірден бастау алды. Әрмен қарай басқа аймақтарда жалғасын табады. Балалардың саны 32% жалпы республика бойынша. 2050 жылға дейін 46%-ға өсім береді демографиялық. Сондықтан енді көп деген мәселелер бар. Осы шешілмей жатқан. Мысал суицид дейміз. Сон кейін зорлық-зомбылық. Президент қайта-қайта көтеріп жатыр осы мәселелер. Сол осы мәселелерді шешу ол тек қана қоғамның или тек қана атаның, тек қана мектептің құзырында емес, а ортақ бәріміз бірге үлесіп қосылсақ, сонда ғана осы мәселелерді шеше аламыз. Балалардың арасында балалардың енді ұрпақтар сабақтастығы деп айтамыз, но сол сабақтастық бар ма? Ол әлсіреп жатыр. Форум барысында мәселелер ашық талқыланды. Оның ішінде синтетикалық есірткіге қарсы күрес тақырыбы да өте өзекті болды. Ата-аналарға баламен еркін қарым-қатынас орната отырып, тәрбиелеу тетіктері түсіндірілді. Қазіргі ата-аналар балаларын жақсы меңгеру үшін міндетті түрде күнделікті нәрселердің бәрін шолып отыру керек, және үйге келгенде тек қана құрғақ ақыл айту мен мораль соғумен ғана емес, жеке басымен үлгі болуға тырысқан жөн. Қазақша айтқанда, бұл отбасының бүкіл жауапкершілігі, сүйіспеншілігі, оның ертең болашақ ұрпағы мәселесіне бұрынғыдай классикалық үлгіде қарап, сен баласың, менің айтқанымды тыңда деу мүлде болмайтын шаруа. Осы шаруаларды әрі қарай жалғастыратын, ата-аналар тарапынан ұсыныстар болатын болса, солардың барлығы ортаға салынатын болады әлі. Бала тәрбиесіне отбасы ғана емес, қоршаған орта мен білім мекемелері де атсалысуы керек. Шалқайып отыратын кезең емес. Күнде-күнде түрленіп жатырған дүниеде біздің ең бір қуантатын мәселе әкімшіліктің де білім беру ұйымдарының да жан-жақты ата-аналарға құшағы ашық. Үйренуге, бірін-бірі түсінісуге, тіл табысуға, ең бастысы балаларымыздың бір жан-жақта өсіп өркенде дамуына, еліміздің болашағына сеніммен қарау үшін қай-қайсымызға да қажетті, қай-қайсымызға ол керек нәрсе. Мысалы, үйінде пианино бар адамның бәрі музыкант болмайтын сияқты, үйінде ұл қыз бар адамның бәрінде біз ата-ана деп айтуға қиын. Себебі ол пианиноның тілін біліп, өте шебер үйрену үшін де көп тер төгу керек. Сондықтан ең бастысы ата-ана жауапкершілігі, ата-аналардың осы мәселеге бір сергек, адами көзбен бір көкірек ояу, көзі ашық жағдайда қарауы туралы, талап туралы айтылды. Сондай-ақ 21-ші ғасырдағы Z және Альфа ұрпақтарының құзыреттілігі, гаджеттерге тәуелділік мәселелерін шешу жолдары талқыланды. Сағат 10, ең көп дегенде 10:30-да ұйықтау керек. Ұйқы алдында 2 сағат бұрын телефонда отырмағаны жөн. Кітап оқыған жөн, немесе бір жағымды, позитивті бір фильмдерді қарауға болады. Немесе медитация дегендер бар қазір YouTube-та. Соны тыңдауға болады. Көрмеуге емес, көруге емес, тыңдауға. Гормон мелатонин деген пайда болады. Егер де бала ұйықтамаса, баланың бойында сол мелатонин жетіспейді. Ал егер де мелатонин жетіспесе, баланың мына жаңа күйзеліске деген бейімі, күйзеліске көп түсуі содан басталады. Балаларды қорғауға арналған шаралар мұнымен шектелмейді. Осы аптада білікті мамандардың қатысуымен ұрпақ салауаты ұлт байлығы республикалық форумы өтті. Аталған шаралар балаға деген көңілді жылына бір-ақ рет аударады деген сөз емес. Керісінше, бұл күнді тек арзан ойын күлкімен өткізбей, балалардың мәселесін көтеріп, оларды зорлық-зомбылықтан қорғауға үндеу қажет дейді танымал психоаналитик Анна Құдиярова. Балалар күні деп жылына бір-ақ рет балаларды сыйлау емес қой. 365 тәулік бойынша балаларды
da silau gerek. Sonda narine bir ajaktan alsak da bir ajaktan alsak da bırak köketesti mesele onu kötürüge bolmaydı onu kötürü gerek. Jabılgan kazan jabılgan dep jazıp otura bersek tağda neşe bildirsin. Men bana aytıp kettim o en kıyını asirse jasöspürimder kişkente bala endi onuğan akıl jetpe qalatın jar bir jasöspürimder mınanday kılmıstan keyin kalay ömür sürem. Uyattın uyattın namıstın namısı deyt de ana jaqtan mına jaqtan sekire salat uudu därini işe salat. Biz өз кішкентай ғана қазақпыз ғой, бары жоғы. Соны неге сақтап қалмасқа? Анна ханымның есімі көпке етене таныс. Елдегі алғашқы білікті психолог ретінде танымал. Маманы 20 жыл бұрын психологқа ақша төлеп, одан кеңес алуды күлкіге айналдырған қоғам қазір бұл мамандықтың қадірін түсініп отыр дейді. Мысалы, бұрындары 20 жыл бұрын ұятсыз сенімен сөйлескеніме ақша төлеймін бе деп мені бір адамдар ұрсып беретін болса, қазір ұрспайды. Қазір тек маған емес, менің шәкірттеріме маған көмек керек. Şim ait janıp tur kızmetiniz kanşa dep akşam bir degen suraytın ol jeke mamandık ekenin ol jeke kasip ekenin qazı tüşüngen adam öte köp men öyleyim ol tek megapoliste emes qazı ana pandemiya kömektesip ketti onlayn sondan bir kişkentay kişkentay ağıldardan keyde adamlar so WhatsApp arqılı jazıp zvandap turadı qoy osında kömek kerek dep men oğan öte qoanam bizde qazır sanı da sapası da ösüp atır adamlardın psixologiyalıq sawattılığı östi sonun içinde psixologiyalıq mädeniyet al endi bizdin qazı şırıldap osı forumda köterip jürgenimiz отбасылык психологиялык мәдениетет көтөрү керек. Иште билмей 4 адам бар ма бул отбасыда? 11 адам бар ма отбасыда? Бирине бири сенип, бирмен бири сонун ашык алаңда талкаласа, алдын алууга болот. Дегенмен өзүн психолог деп жарнамалап, жұртқа ақылы беретін коучтар көбейіп барат. Ал расымен жақсы психолог іздесеңіз, бір нәрсені білгеніңіз абзал. Мен көрермендерге, тыңдармандарға айтатыным, сіз қандай бір психолог? Е, алыңызда бар ма? Барыңыз. Бір дегенде жаман деп айтпаймын. Бірақ сол психологқа İki sorak koyunuzu. Siz özünüzden jeke psikoterapiyanızdan öttünüz mü? Sizden özünüzden süpervizyonunuz var mı? Osı iki sözde, iki ıqımda tüsünbegen psikolog bolsa, kabinetin jawab, WhatsApp'ın jawab, oğan barmay koyunuz. Qazır, Qazıqstan boyunca her bir aymaqta, men şakitlerim ösüp atır. Olardın bärligi mindetti türde özün jeke psikoanalizden ötüp atır. Endi özün tüsü sasıp turgan stomatologqa siz qalay barasız? Sondan biz birinci özümüzün kursanttarımızdan, studentlerimizden janıñdı tazalap al. Senin de yening bar, senin de äke şeşeng bar, sende de balagat neşe türlü qiyın jağdaylar bar. Onun bärin tazartıp alat da, odan keyin kömektesuge dayın. Al endi jumıs istep atkan kezde supervizya dayın. Супервизия деген сөзді түсінбеген психологтан қаша беріңіздер. Форум аясында өзін-өзі реттеу дағдылары тренингі мен әйелдердің өзін-өзі қорғаудың тиімді әдістері тақырыбында шеберлік сағаты өтті. Айтпақшы, мектеп психологтары қағазбастылықтан арылып, баламен тікелей тілдесуге үйрену қажет. Назырге өтеген Арман Досмағанбетов аптатынса. Тақырыпты жалғастырайық. Баланы от, су, жолдан да қорғауымыз керек. Ақтөбе облыстық прокуратурасының хабарлауынша, бұл жыл басынан бері 90-нан астам жол көлік оқиғасы тіркелген. Салдарынан 30-дан астам адам көз жұмды. Өкініштісі, мерт болғандардың арасында бала көп. Екі есе артты, қорқынышты, бірақ бүгінгі күннің шындығы осы. Оған не себеп? Жиі қайталаймыз. Жүргізушілер жылдамдықты сақтамайды, қарсы жолаққа шығып кетеді, сонымен бірге балаларды көліктегі арнайы креслоға отырғызбайды. Тағы бір әттеген ай бар. Балаларды судан қорғай алмай келеміз. Өткен аптада Арғыздың құрылыс ауылында екі оқушы көз жұмды. Олар алдымен бұзау іздеуге шығып қайта оралмаған. Статистикаға сүйенсек, былтыр 19 адам суға батып кетсе, оның 9-ы бала. Мамандар жазғы демалысқа шықпас бұрын мектептерді аралап, жол ережесін түсіндірді. Тіпті арнайы спартакиада өткізді. Сонымен бірге сүңгуірлер жағажайлар орналасқан су айдындарының түбін тазартып шықты. Бұл жұмыстар туралы әріптесім Нұрбол Жауынбаев айтып береді. Суға түсу маусымы басталғалы 3 күн өтті. Маусым алдында төтенше жағдайлар департаменті мамандары қызу жұмыс істеді. Сүңгуірлер су түбін бақылап, суға түсуге болатын аймақтарды анықтады. Тыйым салынған аумақтарға 203 белгі орнатылып, жеке жағажайлар жіті тексерілді. Талапқа сай келмеген жағажай қызметтеріне рұқсат берілмеді. Жедел құтқару жасағының базасында 41 жасақшы құтқарушы оқытылып, сертификат берілді. Ал 20 стационарлық бассейнде 1200-дей балаға жүзудің әдіс тәсілдері үйретіліп, ережелер көрсетілді. Барлығы демалушылардың қауіпсіздігі үшін. Қазір жалпы жағажай ашу үшін 64 орын белгіленген, рұқсат етілген. Сол 64 орын бойынша қазір 46 орынды аудандар бойынша 46 орын, қала бойынша 18 орын. Сол 46 орын су түбі тексерілді. Қазіргі уақытта қаланы тексеру жүргізіліп жатыр. Өткен жылы бізде 66 жағажай жұмыс жасаған болса, биыл 67 68 жағажайға
өсіруге қарастырып отыр соны. Суға түсу маусымы басталса да рейдтік жұмыстар жүргізілді. Мәселен, былтыр 6000-нан астам рейд ұйымдастырылды. Нәтижесінде тыйым салынған жерде және мас күйде суға түскен 794 адам анықталып, оларға 12 миллион теңгеден астам айыппұл салынды. Қайғылы оқиғалар да аз емес. Өткен жылы шомылу кезінде 19 адам мерт болды. Оның 9-ы бала. Биыл қалада 18 жағажай жұмыс істейді. Ал жалпы облыс аумағында 66 жағажай іске қосылады. Оның 22-сі коммерциялық, 44-і коммуналдық. Жазғы демалыс кезінде көшеде де бала көбейері анық. Жыл басынан бері жол көлік оқиғасы салдарынан 5 бала қайтыс болды. 42 бала дене жарақатын алды. Көбіне мұндай жағдайға балалардың жолда жүру ережесін білмеуі, көлік қозғалысын түсінбеуі себеп болады. Сондықтан оқу жылының соңында оқушыларға жол ережелерін және алғашқы медициналық көмек көрсетуді үйрететін шаралар өтті. Жас инспекторлар сайысын өткізгендердің бірі нөмірі 61-ші мектеп. Слетке аудандардан келген 10 команда қатысты. Мен нөмірі 21-ші Әл-Фараби атынан мамандандырылған гимназиясы мектебіне келіп тұрмын. Біздің полиция ағаларымыз жол тәртібін үйретті. Біздің байғамыз 5-ден 8-ге дейін бал қойылды. Мен темірден келіп тұрып, біз деген бұл сайысқа түскеніміз мектепте бізден деген жол ережесінен және де жолда қалай сақтау керек екенін үйретіп, мектепте соң үйренгенімізді осы жаққа келіп көрсету үшін келдік. Бұйырса бізде бас жүлде алсақ республикаға барамыз. Қала оқушылары арасында да мұндай сайыс өтті. Биыл жас инспекторлар съезі 20-ші рет ұйымдастырылып отыр. Оған қаладағы 12 мектептің оқушысы қатысты. Әр команда 10 адамнан тұрады. Балалар қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ететін мамандар жұмысынан қаншалықты хабардар екенін көрсетеді. Жеңімпаз атану үшін мынадай кезеңдерден сүрінбей өтуге міндетті. Біздің сайысымыз бірінші этап ол өздерінің киім үлгісі. Және екінші этап велосипедпен жүру. Велосипедпен жүрген кезде жол ережесін қалай сақтау керек екен, қалай өту керек екен, жол ережесі бойынша мына жаяу жүргіншілер өткелінен қалай өту керек екен, соларды үйретеміз алдын ала. Үшіншісі жол қозғалысын реттеушісі. Жол қозғалысын қаламызда көше қиылыстарында мына бағдаршамдар істемеген кезде жол қозғалысы реттеушісі реттейді. Сол реттеп жатқан кезде жасөспірімдер, балалар қалай өту керек екен, қалай жүру керек екен, қай бағытта жүру керек екен бәрін үйретеміз сол мақсатында. Төртінші этапымыз біздің жол қауіпсіздік ережесін білу. Ол бойынша біздің сайысымыз билеттерден тұрады. Соған жауап береді балалар. Сол қайсысы жақсы жауап береді, соған біздер өзіміздің балымызды реттеуші ретінде балымызды қойып, сол 12 мектептің арасынан 2 мектепті таңдаймыз. Оқыс оқиғалардың дені қарапайым жол ережелерін ескермеу салдарынан болады. Демек, шара жасөспірімдер санасына сақтық шараларын ерте жастан сіңіруге сеп болмақ. Жыл сайын өтетін жас инспекторлар съезінің мақсаты да осы. Мектеп оқушылары жол ережесімен қатар алғашқы көмек көрсетуден де хабардар. Қатты қиын сұрақтар болған жоқ. Регулировщиктің қандай істері және оңға және тіке қалай жүруге болатынын айтылған. Сол сұрақтарға жауап беріп, жақсы болған алдым деп ойлаймын. Автокөліктерді дұрыс және пробка болмас үшін және пешеходпен өтетін адамдарды өткізу үшін керек. Бұрын барлығы жол ережелері туралы болды. Бұда үш сұрақ болды. Және үш сұрақта үш сұрақ оңай болды негізгі. Сұрақтар осындай велодорожкада, яғни жүруге бола ма? Немесе қандай қай жылы, қай қалада бағдаршам пайда болды? Негізгі бұл сұрақтар оң қиын деп айта алмаймын, себебі мен қатты дайындалдым. Иә, судағы және жолдағы оқиғалардың алдын алатын қауіпсіздік шаралары, бірақ балалар өліміне себеп болатын тағы бір қорқынышты дерек бар. Онымен күресуде жеңіл емес, себебі суицидке кім және не себеп болатыны көбіне беймәлім қалады. Өңірде соңғы екі айда кәмелетке толмаған екі бала өз-өзіне қол жұмсаған.
Ал өз өмірін қиюға тәуекел еткен 3 жас өспірімді жауаптылар дер кезінде өлімнен арашалап қалды. Қазір мұндай келеңсіз жағдайлар 14 пен 18 жастағы жас өспірімдер арасында өршіп тұр. Өткір мәселенің шешімін табу үшін мамандар бас қосу өткізді. Жиында балалардың өз-өзіне қол жұмсау дерегі анықталған жағдайда алғашқы көмек түрлері қандай болу керегі айтылды. Мәселен, егер зардап шегуші құтқарылса, құтқарушы оның әрекетіне не себеп болғанын анықтамас бұрын ауруханаға жеткізуі тиіс. Одан кейін оқиға туралы психикалық денсаулық орталығына хабарланады. Дәл осы мезетте науқас пен аурухана психиатры, психолог пен суицологтан тұратын мобильді топ жұмыс істеуі қажет. Әрі бала бір жыл бойы мамандар бақылауында болады. Аймақта былтыр балалар арасындағы суицид бойынша 4 дерек анықталды. Ал биылғы көрсеткіш былтырмен салыстырғанда әзірге аз. Айталық бір оқиға Шалқар қаласында, бір оқиға қалада ғана тіркелді. Алда мұндай жайттер қайталанбас үшін ата-аналар өз балаларын мұқият бақылауы тиіс. Жыл сайын бұл мәселе қанша айтылса да өткір күйінде қалып отыр. Әрине, суицидтің себебін 100% анықтау қиын, бірақ мамандар пікірі ата-аналардың балаларына көңіл бөлмеуі дегенге саяды. Қамқоршысы мен жақын мәміле құра алмаған балалар көбіне тығырықтан шығар жолды өзі іздеуге талпынады. Сөйтіп шалыс басып, өзін өлімге итермелейді. Чаще всего идут балаларды суицидке түрлі жағдай итермелейді. Соның бірі құмарлық, ойынға құмарлық немесе түрлі психикалық әрекеттер. Сондықтан ата-анасының мейірімі балаға көп түсуі керек. Бос уақытын арнайы үйірмелерге арнаса, баланың керексіз нәрселерге көңілі аумайды. Әрі баланың психологиясын бұзатын сайттар мен ондағы бейнематериалдарды көруге тыйым салу керек. Осылайша мамандар балалар арасындағы күрделі мәселені бірлесіп шешуге тырысты. Алдағы жылдары аталған бағытта кеңес беретін психолог маман дардың саны артпақ. Сонымен қатар психиатриялық кабинеттер мен сенім телефондары үздіксіз жұмыс істейді. Нұрбол Жауынбаев, Азамат Сауханов, Апта Тынысы. Апта соңында айтарымыз, бала болашақ, оларды көздің қарашығындай қорғап тәрбиелеу сізбен біздің борышымыз. Бүгінгі тәрбие ертеңгі қоғам айнасы. Келесі аптада жүздескенше аман болайық.